ертеде хайуандар жолбасы болуға таласыпты. Әрқайсысы өздерін мақтап, жолбасы мен болуым керек деп дауласады. Менен үлкен, менен күшті кім бар? Жолбасы мен боламын. Деп түйе бойына сеніп айтады. Мен жүйрікпін. Адамға пайдам көп, мен лайықпын. Дейді жылқы. Мен де адамға сүт беремін, еңбек етемін, мен болуым керек. Дейді сиыр. Мен жуас момынмын. Адамға тамақпен киім боламын. Дейді қой. Мен адамның досымын және көзетемін, адалмын. Дейді ит. Мен әр атқан таңды хабарлаймын. Деп әтеш мақтанады. Осындай даудан кейін хайуандар кім бірінші күннің шыққанын көрсе, сол жолбасы болады деп келіседі. Сөйтіп бәрі таң атқанша күтеді. Түйе өзінің бойына сеніп, бәрібір менен бұрын ешін көре алмайды деп көзі ілініп кетеді. Ал кішкентай тышқан айла жасап түйенің өркешіне шығып алады. Таң ата бастағанда ең бірінші болып күннің шетін көрген тышқан Мен көрдім. деп тышқан айқайлайды. Сөйтіп тышқан жолбасы атаныпты. Одан кейін сиыр келеді. Сиыр келе жатқанда оның үстіне секіріп мінген тышқан сиырдың алдына түсіп тағы да бірінші болып кетеді. Осылайша жылдар реті пайда болады. Тышқан, сиыр, барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит, доңыз. Ал түйе болса ұйықтап қалғаны үшін жылдар қатарына кірмей қалыпты. Содан бері түйе бойына сеніп жылдан құр қалыпты деген сөз қалған екен.